Мен Серікбек Чайзадаұлы, Қазақстан азаматымын. Қытай Халық Республикасы, Боратала Моңғол облысы, Арасан ауданы, Залымты 2-ші майдан тұрғынмын. Мен 2007 жылы Қазақ еліне қоныс аударып келгенмін. Менің арыз берудегі себебім 1996 жылы 4 маусымдық жайылымдық жер 50 жылға, 10 мың суармалы жер 30 жылға берілген. 2007 жылдан 2014 жылдар аралығында 4 маусымдық жайылымдық жерді тыныстандыру қаражатын алдым. 2015 жылдан бастап қазірге дейін ешқандай қаржы ала алмадым. Сол себепті Қазақстан үкіметіне, бірлескен елдер ұйымына, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына, халықаралық сотқа арыз беремін. Менің 50 жылға берілген жерімді жыл мерзімі толғанға дейін толық пайдалану құқығын талап етемін. Мен қазіргі адресім Алматы облысы Талдықорған қаласы Ескелді би ауданы. 2021 жылы ақпанның 13-ші жұлдызы. Мен Жұмабек Тұхаметұлы, Қазақстан азаматы, 2003 жылы Синжан Ұйғыр автономды районы Бүрінжі ауданы Шүйшігі қалашығы Мөргі қыстағынан көшіп келгенмін. Менің арыздану себебім 1996 жылдан 2046 жылға дейін берілген 4 маусымдық жайылымдық жермен 1999 жылдан 2029 жылға дейін берілген 23 мау егістік жерім бар болатын. Соның 2017 жылы өкімет құрылыс салып кеткен 7-12 мың жердің 260 мың янымен қоса жайылымдық жердің жапсырма қаражатын күні бүгінге дейін бермей келеді. Қалған жерлерімнің жарты мерзімі толғанға дейін берілуін талап етемін. Осы арызымды Тоқаев мырзаға, Бірлескен мемлекеттер ұйымына, халықаралық адамдық құқықтарды қорғау ұйымдарына, халықаралық жоғарғы сотына қарап беруін сұраймын. Мекенжайым Алматы облысы, Жамбыл ауданы, 2021 жыл 13-ші ақпан. Мен Чөкен Чайзадаұлы, Қытай Халық Республикасы, Шинжан Ұйғыр автономды районы, Санжу облысы, Құтөбе ауданы, Торғайты қалашық, 4-ші отряд 2-ші группасынан 2014 Қазақстанға қоныс аудардым. Қазір Қазақстан азаматымын. Менің арыздану себебім 2000 жылдан 2030 жылға дейін заңды келісімді шарттармен берген жердің тынықтыру қаражатын 2017-ден бастап бермей отыр. Сол себепті Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтан, Бірлескен мемлекеттер ұйымынан, халықаралық құқық қорғау органынан, халықаралық соттан, Қытай мемлекетінің басшыларынан осы жерді бітіріп беруін өтінемін. 2021 жылы 13-ші ақпан. Мен арыз беруші Қалибек Сембайұлы, Қытай Халық Республикасы Шинжан Ұйғыр автономды район Тарботай аймағы Дөржін ауданы Шаңқу ауылы 3-ші қыстақтан 2005 жылы Қазақстан қоныс аудардық. Қазір Қазақстан азаматымыз. 1998 жылдан 2028 жылға дейін 30 жылды Қытай өкіметі 8 жансанға берілген 80 мың суармалы егістік жердің ақысын 2017-ге дейін алып келдік. 2018-ден бастап алынбады. Жердің мерзімі аяқталға дейін жердің ақысын қайтарып беруді өтінеміз. Сол үшін Қазақстан президент Қасым Жомарт Кемелұлына, халықаралық бірлескен ұйымына, халықаралық құқық қорғау ұйымына, халықаралық жоғарғы сотқа өз еркімнен арыз беремін.
Qazaqstan Respublikası Qarağandı oblysy Nur Ауданы. Мен Сәрсен Дианұлы Қазақстан азаматымын. Мен Қажымұрат Сәрсенұлы Қазақстан азаматымын. Әкем Сәрсен Зияданұлының атынан арыз берем. Қытай Халық Республикасынан 2004 жылы тарихи отанымыз Қазақстанға қоныс аудардық. Осы елдің толыққанды азаматымыз. Арыз берудегі себебім Шинжан Ұйғыр автономиялы районы Үрімжі ауданы Толы ауылы Ушын қыстағынан 5 жансанға берілген 1980 9 жылдан бастап 49 жылға берілген 1974 му 4 мезгілдік жайылымдық жер және 8 му суармалы жерлерінің 2016 жылдан бастап егілік қаражаты төленбей келеді. Және көктемдік жайылымдық жеріне түскен желтөкке төленетін қаражаты да төленбей келеді. Елбасымыз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтан Бірлескен мемлекеттер ұйымынан және де халықаралық адам құқығын қорғау ұйымынан жоғарғы халықаралық жоғарғы соттан осы жерлердің шарттық мерзімі біткенше игілік қаражатын төленіп тұруын өтініп сұраймын. Мекен жайымыз Алматы облысы Көксу ауданы Мұқыр ауылы. 2021 жыл 14 ақпан. Мен Ысқақ Қызырғали. Мына кісі мен шешем Жақыпбек Күзжиғанның атынан арызданамын. Қытай Халық Республикасы Үрімжі ауданы Толы ауылы Жанжегіл қыстағына 1999 жылы Қазақстан Республикасына көші-қон шартымен көшіп келді. Қазақстан Республикасының толыққанды азаматы. Қытай Халық Республикасы 1997 жылы 49 жылға 3 адамға 636 мол жайылым жер берген. Арыздану себебім 2016 жылдан бастап ешқандай себепсіз қаражат бермей отыр. Сол үшін Қазақстан Республикасының Президентіне, Біріккен Ұлттар ұйымына, адам құқық қорғау ұйымына және халықаралық сотқа арызданамын. 49 жылдық жеріміздің қаражатын өндіріп беруін өтінемін. Арыз беруші Жақыпбек Күлзиға 2021 жылы ақпанның 14 күні Алматы қаласы Іле ауданы. Мен Ақат Тұтанұлы, Қазақстан азаматымын. Мен арыз беру себебім Қытай Халық Республикасы Шинжан өлкесі Санжо облысы Құтыбай ауданы Өңтай ауылы Байжан қыстағынан 4 адамға 1999 жылдан 2029 жылға дейін 30 жылға шартты мерзіммен 4 маусымдық жайылым жер 71 му шаппалық жені 7550 му жайылым 12 му нормалық жер көтеріп алған. 2019 жыл 8 айда Қазақстанға қоныс аудару барысында Ауыл басшылары мен қыстақ басшылары қоныс аударсаң жерінді қайтарып аламыз деп жерінді қайтарып алды. Және де заңды көтерткен 2019 жылдан 2029 жылға дейінгі жердің ақшасын қайтарып алды. Жені 71 мың юань және берген талоны. Және де 2020 жылдан бастап жайылым тынықтыру қаражатын түрлі сылтаулармен бермей отыр. Мен осы қаражатты шартты мерзімді уақытқа дейін алып беруіне Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтан, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымынан, Бірлескен мемлекеттер ұйымынан, халықаралық соттан көмек сұраймын. Мекен жайым Алматы облысы Жамбыл ауданы. 2021 жылы 14 ақпан. Мен Әсен Нұрсанұлы, Қытай Халық Республикасы, Шинжан Ұйғыр Автономиялы, Боратала облысы Арасан аудан Замты қыстағынан. 2016 жылы Қазақстанға қоныс аударғанмын. Қазір Қазақстан азаматымын. Менің арыздану себебім 2000 жылы 49 жылға берілген 4 маусымдық жайылым жер және де 30 мал суармалы жерімнің жыл сайынғы қаражатын 2018 жылдан бастап ала алмай отырмын. Қазақстан президентіне Қасым Жомарт Тоқаевқа халықаралық бірлескен құқық қорғау ұйымдарына халықаралық сотқа Қытай үкіметінен осыны алып беруін үміт етемін. Қазіргі мекенжайым Павлодар облысы 2021 жылы ақпанның 14-ті. Мен Тоқай Ерлі, Қазақстан Республикасының азаматшасымын. 2008 жылы Қытай Халық Республикасы Шинжан Ұйғыр Автономиялы районы Шәуешек қаласы Дүрбіжін ауданы Қаремін ауыл Жолбұлақ 4-ші қыстағынан
tarihi otanım Kazakistan'a konus olarak geldim. 1998 yılı 2028 yılı deyim, 30 yılı tırahtanğın yerlerim var. Egistik yerim 4 jansanım 35 mu, şappalı yerim 28 mu. Tağda көгөртүүгө арналган кодоктун жерлери бар. Жолдасым 2001 жылы кайтыс болгон. 2003-тен 2016 жылга дейин ошо жерлеринин акчасын алып отурдум. Кайтыс болгон кисинин акчасын мүлдөмгө алмадым. 2017 жылдан 21 жылга дейин эч качан акча алмадым. Сондуктан Казакстан Республикасынын президентине, сырткы иштер министрлигине халкаралык мемлекеттик уюмга, халкаралык адам кугун коргоо уюмуна, халкаралык соттон көмөк сурайдым. Тагы да ошо жерлеримдин келишим шарт мерзими биткенче Кытай Халык Республикасынын жыл сайынкы төлөм акысын берип турууну талап этемин. Казыркы мекен жайым Чыгыш Казакстан облусу, Өскөмен каласы, Улан ауданы, Касым Касенов кенти. Мен Эрзат Буланулу, Кытай Халык Республикасы, Шинжан Уйгур Автоном району, Өрүмжө ауданы Тоол аулунун Ушузун кыстагынан 2004 жылы Казакстанга конус аудардым. Казыр Казакстан азаматымын. Арыздануу себеби 1989 жылдан баштап 49 жылга заңдуу келишим шарт менен 8 адамга 4 мезгилге берилген 3149 мол жайылымдык жер бар. Жана 13 мол суармалы жерimiz болгон. 2016 жылдан 2019 жылға дейін жеріміздің тынықтыр уақысын берген. 2019 жылдан бастап тынықтыр уақысын бермей отыр. Сол себепті Қазақстан президент Қасым-Жомарт Тоқаевтан Бірлескен мемлекеттер ұйымынан, халықаралық құқық қорғау ұйымынан, халықаралық соттан Қытай үкіметіндегі сол жеріміздің қаражатын заңды келісім шарттың мерзімді уақытына дейін төленіп тұруын талап етемін. Қазіргі тұрғылықты жерім Алматы облысы Жамбыл ауданы Узынағаш Кайназар ауылы 2021 2-ші айдың 14-ті. Толдаш Сұлқажұлы Қазақстан азаматымын. Мен осы кісінің баласы Толдаш Болысбекұлы 2007 жыл Қазақстан Республикасына қоныс аудардым. Қытай Халық Республикасының Санжо облысы Манас ауданы Шындықоз ауылы Тонжан қыстағындағы 6 жансанға берілген 1998 жылы нан бастап 2028 жылға дейінгі 30 молық егістік жерімізді 2000 жылдан 2050 жылға дейінгі 350 молық жайылымдық жеріміздің тынықтыру қаражатын күні бүгінге дейін ала алмай отырмыз. Сол себепті Қазақстан Республикасының президенті Тоқаев мырзадан халықаралық бірлескен мемлекеттер ұйымынан, халықаралық адам құқықтар қорғау ұйымынан, халықаралық соттан осы жайылымды, осы тынықтыру қаражатын алып берулеріңізді талап етемін. Мекен жайымыз Талдықорған қаласы Ескелді ауданы Екпінді ауылы 2021 жылы 14-ші ақпан. Мен Рамазан Ошқайұлы, Қытай Халық Республикасы Шинжан Уйғыр автономиялы районы Алтай аймағы Алтай қаласы Сарғұсын кендірлік қыстағынан 2007 жылы тарихи отаным Қазақстанға қоныс аудардым. Қазір Қазақстан азаматымын. Арыздану себебім әкем Ошқай Қасанбайұлына берілген 1996 жылы 7 жансанына 4 маусымдық жайылыстық жер және де 50 мол шаппалық жердің 2010 жылдан бері беріліп келе жатқан тынықтыру қаражатын әлі күнге дейін ала алмай келемін. Осы аталған 4 маусымдық жайылыстық жер және де 50 мол шаппалық жердің тынықтыру қаражатын толығымен беруін Қытай үкіметінен талап етемін. Және де осы арызымды Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа және де Біріккен ұлттар ұйымына, адам құқығын қорғау ұйымына және де халықаралық адам жоғарғы сотқа арызданамын. Қазіргі мекенжайым Алматы облысы Көксу ауданы Жарлыөзек ауылы 2021 жыл 14-ші ақпан. Мен Мухаммедқазы Құсайынұлы, Қытай Халық Республикасы Шинжан Уйғыр автономиялы районы Санжо облысы Манас ауданы Шындықоз ауылы Қамыстық қыстағынан 2019 жылы тарихи отаным Қазақстан Республикасына қоныс аударғанмын. Қазір Қазақстан азаматымын. Мен Қытай Халық Республикасында шешем Дәриғаш Әбдірахманқызы атында 1998 жылдан
2047 жылға дейінгі 50 жылдық мерзімді тоқтамен берген 300 мау жерім бар. Осы 300 мау жерімнің 2019 жылға дейінгі жайылым тынықтыру қаражатын алып келгенмін. 2020 жылға жайылым тынықтыру қаражатын ала алмадым. 2020 жылға осы жайылым тынықтыру қаражатымен қосып Қытай Халық Республикасының осы 50 жылдық мерзімді тоқтам уақыты тоқшанша осы жерімнің жайылым тынықтыру қаражатын беруін талап етемін. Ең жоғарғы адам құқығын қорғау ұйымына, Бірлескен мемлекеттер органына, Қытай үкіметіне, халықаралық сотқа, Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевқа шешім дариға шартынан арыз беремін. Мен Жұрсұлқанұлы Азатбек, әкем Нұрқали Жұрсұлқанның атынан арыз беріп отырмын. Біз толық отбасымызбен 2005 жылы Қытай Халық Республикасы Шинжаң Ұйғыр Автономиясы Санжар облысы Жемісар ауданы Шиянху ауылдық тұрғын қоныстығынан Қазақстан Республикасына қоныс аудардық. Менің арыз беру себебім. Қытай Халық Республикасының 97 жылдан 2047 жылға дейінгі 50 жылға берілген, яғни 5466 мың жайылым жер және де 20 мың суармалы жердің тыңайту қаражатын 2014 жылдан бері ала алмай отырмыз. Мен осы арызымды Қазақстан Республикасының президенті Тоқаев Мырзаға, Қазақстан Республикасының сыртқы істер министріне және Қытай үкіметіне және дүниежүзілік халықаралық ұйымдарына және халықаралық кісі құқық қорғау орындарына талап қыламын. Осы ала алмай отырған қаржымызды осы үлкен ұйымдар ескере отырып алып беруін өтінемін. Қазіргі мекенжайым Алматы облысы Текелі қаласы 2021 жылы 2 айдың 14-ті. Жол Әділбекұлы Тарбағатай аймағы Чаушек қаласы Ойжел аумалы фермасынан 2008 жылы тарихи отаным Қазақстанға көшіп келген. Қазір Қазақстан азаматымын. 2001 жылдан 2031 жылға дейін 30 жылдық келісімшартпен берілген 4 маусымдық жерімнің көктеу, күзеу, қыстаулық әрқайсысы 500 мудан, жалпы 1500 мұл жайылымдық жер және дүзел мұшаппалық жерімнің 2011 жылдан бергі жайылым тыңайту қаражатын түрлі себептермен бермей отыр. Мен сол себепті Қазақстан президентінен, халықаралық бірлескен мемлекеттер ұйымынан, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымынан, халықаралық соттан көмек сұраймын. Менің қазіргі мекенжайым Алматы облысы Талдықорған қаласы Ескелді ауданы Қайнарлы ауылы. Мен Дәулет Ертай, әкемнің атынан арызданым. Біз 2009 жылы Қазақстан Республикасына қоныс аудардық. Қазір Қазақстан азаматымын. Арыздану себебім Қытай Халық Республикасы Шинжаң Ұйғыр Автоном районы Құмыл аймағы Тасбұлақ ауылдығы Қотынтам қыстағында 1997 жылдан 2047 жылға дейін 49 жылдық 4 маусымдық жайылым қаражатын 2013 жылдан 2016 жылға дейін алдық. 2017 жылдан бастап бұл қаражатты ала алмадық. Бұл арызымды Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Тоқаев Кемелұлына, халықаралық Біріккен Ұлттар ұйымына, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына, халықаралық жоғарғы сотына бұл қаражатымды алып беруін талап етемін. Қазіргі тұрақты мекенжайым Алматы облысы Көксу ауданы Жарлыөзек ауылы. Мен Нұрбек Манабұлы, 2005 жылы Қытай Халық Республикасы Алтай аймағы Көктоғай ауданынан тарихи отаным Қазақстан Республикасына қоныс аудардым. Толыққанды Қазақстан азаматымын. Менің арыздану себебім Дүре ауылдық Дамбақыстағындағы әке шешеміздің 1984 жылдан 2034 жылға дейін 10 жан санына деп 50 жылдық тоқтамдағы жеріміздің 2008 жылдан бері қарай ешқандай игілік қаражатын ала алмай келеміз. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа, Бірлескен мемлекеттер ұйымына, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына және де халықаралық жоғары соттан осы жеріміздің игілік қаражатын алып беруіне және де шартты мерзім аяқтағанға дейін
пайдалану құқығын қаратып беруін талап етемін. Менің мекен жайым Петропавл облысы Тайынша ауданы Илишөпкі ауылы. Қытай Халық Республикасы Санджу облысы Манас ауданы Шындыққозы ауылы Жарқу қыстағындағы әкем Жақай Зәкерұлының атынан арызданам. Мен Оразбек Жақайұлы Қазақстан Республикасының азаматымын. 2000-ші жылы әкем Жақай Зәкерұлының семьясы отбасына 9 жансанға 7 жылға 4 маусымдық жайылым жер және шаппалық жер берген. 2007-ші жылы мен Қазақстанға көшіп келдім. 2011-ші жылдан бастап Қытай мемлекетінің беріп жатқан жайылым жапсырма қаражатын, жайылым тыңайту қаражатын ешқандай қаражатты аралмай отырмыз. Осыны халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына, Бірлескен мемлекеттер ұйымына, халықаралық сотқа, Қазақстан Республикасының елбасына арызданып отырмын. Осы 50 жыл тоқтан соңына жеткенше осы жерімнің қаражатын тегіз берсеңіздер екен деймін. 2021 жылы 2 айдың 14-ті Астана қаласы Қоянды ауылына. Мен Марат Биғарұлы Қазақстан азаматымын. 2012 жылы 10 айда Қазақстанға көшіп келдім. Алматы облысы Лаудан Ақши ауылында тұрамын. Мен Шинжаң өлкесі Санджу облысы Чонжа ауданы Омачаң ауылы Танжадик қыстағының тұрғынымын. Арыз беру себебім 1999 күзде 10 айда жер бөліп 77 мың жер суармалы егіндік жер. 1000 мың жер жайылыстық жерім. Крашқасы мынау. Егіншілік жерімнің крашқасы мынау. Сол 2017 жылдан бері қарай қаржысын тоқтатпаса. Сол үшін Бірлескен мемлекеттер ұйымына құқық қорғау бөлімдеріне Қазақстан Республикасының президентіне, Қазақстан құқық қорғау бөлім басшыларына осы кеткен қаражатымды қаржысы қайтарып берулерінен үміт етемін. Мен қарыз беру 2021 жылы 2 айдың 14 күні. Мен Оразбек Жақайұлы, Қазақстан Республикасының азаматы. 1998 жылы Қытай Халық Республикасы Санджу облысы Манас ауданы Лотой Ақтерек қыстағында отбасыма 5 жансанға берген 30 жылға 60 мол сулы жерім бар еді. 98 жылдан 28 жылға жетім. 2007 жылы Қазақстанға көшіп келген сол жерімнен ешқандай қаражат тигізе алмай отырмын. Осыны Бірлескен мемлекеттер ұйымына, халықаралық сотқа, адам құқығын қорғау ұйымына, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына, Қазақстан Республикасының елбасына арызданам. Осы жерімнің 30 жыл тоқтам соңына жеткенше қаражатымды тигізіп берсеңіздер екен деймін. 2021 жыл 2 айдың 14-ті Астана қаласы Қоянды ауылынан. Мен Сәли Құрманғалиұлы, Қытай Халық Республикасы Құмыл аймағы Тасбұлақ ауылы Шопыл қыстағынан тарихи атамекен Қазақстанға 2001 жылы көшіп келдім. Қазір Қазақстан азаматымын. Құмыл аймағы Тасбұлақ ауылы Шопыл қыстағынан алған келісім шарт бойынша 1997 жылдан бастап 2047-ке дейін 50 жылдық 4 маусымдық жайылым қырда жерім бар. 2012-ден бастап 2015 жылға дейінгі 4 жылдық ақшасын алғам. 2016-тан бастап ақшасын бермей тоқтатты. 50 жылға дейін заңдық күшіне ие қызыл кенешкем Қытай елінде бірге жайылым жер алған Дәукен Бөлінқан ұлының қолында. 2016 жылдан бері 5 адамдық ақшамды бермей тоқтатты. Осы алатын ақшам менен бірге жерімнің игіліктену ұқығын Қазақстан президенті халықаралық адам ұқығын қорғау ұйымынан, Бірлескен елдер ұйымынан, халықаралық жоғарғы сотынан алып беруін талап етемін. Алматы облысы Жамбыл ауданы Жайсан ауылында тұрамын. Мен Гүлбақыт Жұмақанқызы Үрімжі ауданы Толы Мұшаң Бижансай ауылынан атамекен Қазақстанға 2008 жылы қоныс аудардым.
Қазір мен Қазақстан азаматымын. Қытай Халық Республикасының 50 жылға бөліп берген қыстау жайлау көктем күзеулік жерімнің тынықтыру ақысын бермей отыр. Бір адамның жері 140 мың жер 1997 жылы бөліп берген. 2011-ден бастап жердің тынықтыру ақысын беріп жатыр, бірақ мен сол тынықтыру ақысын ала алмадым. Сол себепті арызданам. Қазақстан президентіне, халықаралық бірлескен ұйымына, халықаралық құқық қорғау ұйымына, халықаралық сотына арызданам. 50 жылға дейінгі бір кісілік құқығымды алып беруді сұраймын. 14-ші ақпан. Қолданұлы Аманғазы, Қазақстан азаматымын. Мен Аманғазы Есіл, Қазақстан азаматымын. Әкемнің атынан арызданамын. Әкем 2008 жылы Қытай Халық Республикасы Шинжаң Тарбағатай аймағы Дөрбүлжін ауданы Күрті ауылы 3-ші қыстағынан Қазақстанға қоныс аударған. Арыздану себебіміз 1998-ден 2028 жылға дейін 30 жыл әкеметен суармалы егістік жері мен 1997-ден 2046 жылға дейін 49 жыл әкеметен 2 маусымдық жайылымдық жерінің қаржылай төлем ақысын талап етемін. Суармалы егістік жері 50 му, оның 1-ші майдан 30 му кезінде арзан бағада жалға берілген. Сол 30 мудың 2018 жылдан 2028 жылға дейін көтерме үстемақысын беруін талап етемін. 2-ші майдан 20 мудың жалға беру ақысын 2016 жылға дейін алып келді. Ал 2017 жылдан 2021 жылға дейін мүлдем ақша алмады. Сол ақшаның әкеметен 30 жыл мерзімі біткенше берілуін талап етемін. Ал 2 маусымдық 1190 му жайлаулық 100 мың қыстаулық жерінің тынықтыру ақысын 2017 жылдан бастап мүлдем алмады. Тынықтыру ақысының берілуін талап етемін. Бұл арызымды Қазақстан президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа, Бірлескен Мемлекеттер ұйымына, Халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына, халықаралық соттың қарастырып беруін сұраймын. Біз Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданы Жоғарғы Кеңесу ауылынанбыз. 14 ақпан 2021. Мен Бауыржан Ержанұлы, Қытай Халық Республикасы Шинжаң Уйғыр Автономия районы Алтай аймағы Шемшек қалашығы Балғамыс қыстағынан 2010 жылы Қазақстанға қоныс аудардым. Қазір Қазақстан азаматымын. 1996 жылдан 2045 жылға дейінгі 49 жылға берілген атам Шәңке Садоллаұлының атындағы 5 жастанға берілген 4 маусымдық жайылымдық жер мен 63 шаппалық жердің тынықтыру қаражатын 2010 жылдан бері бірде бір рет ала алмадым. Сол себепті Қазақстан президентіне, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына, Бірлескен Мемлекеттер ұйымына, халықаралық сотқа осы уақытқа дейінгі ала алмаған төлем ақыларымды толықтай алып беруін талап етемін. Мекенжайым Алматы облысы Көксу ауданы Стасия Көксу ауылы. 2021 жылы 14 ақпан. Ахмет Нұрпейс, Қазақстан азаматымын. Мен Қамза Ахмет, Қазақстан азаматымын. Әкем атынан арызданамын. 2007 жылы Қытай Халық Республикасы Шинжаң Уйғыр Автономия районы Құмыл аймағы Құмыл қаласы Уатай қазақ ауылдығынан тарихи отаным Қазақстанға қоныс аударған. Арызданған себебім 97 жылы 50 жылға 7 адамдық келісімшартпен берілген жайылым бар еді. Соның тынықтыру қаражатын 2011-ден 2015-ге дейін беріп тұрды. 2015-ден 2021-ге дейін сен Қазақстанға көштің деген себеппен де сол жайылым қаражатымды бермей қойды. Мен осы жайылымның пайдалану құқығын өзіме алып беруді Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтан, халықаралық адам құқықтары ұйымынан, халықаралық соттан өзіме осы жайылым құқығымды алып беруді өтінемін. Мекен жайым Алматы облысы Талдықорған қаласы Көксу ауданы Жарлыөзек ауылы. 2021 жылы 2 айдың 14 күні мен Мауырыпқан Садықұлы Қазақстан азаматымын. Мен Қытай елінен 2004 жылы Қазақ еліне заңды құжаттарыммен қоныс аударғанмын. Қытай елінде тұрған мезгілімде 2000 жылдан 2050 жылға дейін 5 жансанға тұрақты жайылым жер, жемдік суармалы жер, шаппалық жер берілген. Жердің маусаны жайылым 100 мың маудан аса,
Suarmalı yer 5 mau kendi yer 13 mau yer bolgan. Osunun tınıktıruu kararatınan 2016 yılga deyin bir jansandıkkı gane berilip kelgen. 4 jansanga berilmedi. Jäne osu merzim 50 yıl merzim ayaktanga deyin 5 jansandıkkın toluk akşanı beruun suraymın. Kazakstan Prezidenti Kasım Jomart Kemelulu Tokayevka Birleşken Memleketler Uyumuna en jogar kalk sotuna arz beremin. Kazır oturgan meken jayım Karaganda Oblusu Abay Audanı. Men Kazakstan azamatı Tölögön Murager Sanjy Oblusu Чоң Жауданы Бенжагуу Аулу 5-чи кыстагынан 2007 жылы Казакстанга коңсо аударган. Менин арыз берүү себебим менде 2000 жылдан 2050 жылга дейинги берилген 5000 жайла 3239 мо кыстау бар эди. Сол жерден тыныктыруу каражатымды 2017ге дейин алгам. 2017ден бери ала алмадым. Жана 12000 чабындык жеримди 2012 жылы өкмөт 10 жылга саяжайга алган. Сол жерден келген 120 миңден Тенгемен 7 миллион каражатымды да ала алмадым. Сол себепті Қазақстан президентіне, халықаралық біріккен ұлттар ұйымына, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына және халықаралық сотқа осы жерімнің шартты мерзімі біткенге дейін каражатымды алып беруді өтінемін. Қазіргі тұрып жатқан мекенжайым Алматы облысы Ақсу ауданы, Жансүгіров ауылы. 2021 жылы 14 ақпан. Мен Тұрсын Қалтықанұлы, Қытай Халық Республикасы Şinjan Targıbatay aymağı Şevşek qalası Şaşa ауылы Басашудас қыстағында тұрғанмын. 2005 жылы тарихи отаным Қазақстанға қоныс аударғанмын. Қазір Қазақстан азаматымын. Осы аталған қыстақта 1999 жылдан 2028 жылға дейін заңды түрде 30 жылға 4 жансанға берілген 132 мың суармалы егістік жерім бар еді. Сол жерімнің 2016'dan bastap tölem aqısı türlü sıltaulardan tölenbey keledi. Men sol üşin Kazakstan Respublikasının prezidenti Kasım Jomart Tokayevka Kalkaralık Birikken Memleketter Uyumuna, Kalkaralık Adam Kukuğun Korgau Uyumuna, Kalkaralık Sotka osı 2016 jıldan 2028 jılga deyingi jeriminin Төлөм акысын өндүрүп берүүлөрүңүздү сураймын. Алматы облусу Аксу ауданы Көчкөнтөл ауылы 2021 жыл 2 айдын 15. Мен Дәүкөн Толукбай, Жумха Халык Республикасы, Чинжаң өлкөсү, Санжы облусу, Манас ауданы, Чындыкоз ауылы, Камысты кыстагынан 2007 жылы Казакстанга конус аудардым. Алматы, қазір Алматы облысы Көксу ауданы Алғабас ауылында тұрып жатырмын. Қазақстан азаматымын. Арыз берудегі себебім Қытай үкіметі 1998 жылдан 2048 жылға дейінгі 3 жансанға 50 жылға берген 4 маусымдық жайылым жерімнің жайылым тынықтыру қаражатын 2016 жылдан бастап бермей отыр. Жер әкем Толықбай Құсман ұлының атына тіркелген. Сол себепті Қазақстан Республикасының президентіне Біріккен Мемлекеттер ұйымына халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына халықаралық сотқа Қытай үкіметінен осы жерімнің қаражатымен қоса Мерзімді уақытқа дейінгі пайдалану құқығым мен қаражатымды алып беруін талап етемін. 2021 жыл 14-ші ақпан.